қашан шаршаймыз ба деп. Тіпті такси жүргізуші болып жүрген жоқсыз. Не істемедік біз енді сөздің ішінде тек қана біздің басымыз ғана емес, осы қазақ еліне ғана емес, бүкіл адамның басына түскен үлкен бір сынақ болды. Сөздің ішінде тойдың бәрі доғарылып, жаңағы концерттің бәрі тоқтағаннан кейін кәдімгідей бәріміз үйде отырып қалдық қой. Жасыратыны жоқ, біз таксисте болдық, доставкада да жұмыс істедік. Мысалы, Алматының өзінде... Тек қана баса киіп алып жүрдіңіз бе, әлде былай жүре бердіңіз? Жоқ, енді міндетті түрде маскамен жүру керек болды, жаңағы бетпердемен. Алматыдағы жаңағы әріптестерімізбен сөйлескен кезде Алматының жарты әншілері жаңағы таксиде жүрді. Ода жасыратын ештеңке жоқ. Мен мысалы осы Астана қаласында құрылыста жұмыс істейтін бір жақын досым бар. Соның өзі айтты, маған біраз тамада біраз әншілер келді. Аға, жұмыс бар ма сізде? Жаңағы жұмыс жоқ, кішкене қиналып кеттік, бір жұмыс берсеңіз, кафель қоямыз, жаңағы лифкасы шағамыз дегендей. Сіздің қолыңыздан ішінде, иә, соның тең жартысы әншілер келді дейді. Ел алдында жүрсіздер ғой енді, жаңағы сіз жаңағы такси қызметін атқарды деген ақпараттар бірен саран көріп қаламыз. Ел алдында жүрген адамдардың осындай қатарда қызметке барғанына, барған еліне үлкен бір жаңалық болмаса оқиға ретінде қабылдайды сіздіңше? Бұл жаңалық деп ойламаймын мен. Адамдар енді өзім мысалы үйде жата алмадым мен. Жинаған қорыңыз болмады ма? Жинаған қорымыз да болған жоқ. Енді әншінің көбісі мен сөйтіп ойлаймын. Әдетте әншілер бір ауқатты, жақсы тұрады деп. Енді солай көрсетесіздер ғой. Жоқ, жақсы тұрамыз ғой, әлхамдулла. Бірақ тек қана әншілер ғана емес, бүкіл халық қиналып кеткен жоқ па? Көптеген мысалы ресторандар, жаңағы мейрамханалар, көптеген бизнес өкілдерінің өздері жабылып қиналып кетті. Сондықтан да үйде жата алмадым мен сөздің ішіне. 12 мүшем түгел, машинам бар. Шығайын сыртқа кішкене жаңағы. Қорықпадыңыз ба, вирус жұқтырып алам, денсаулығыма қауіпті не? Ауырдым, өзім ауырдым. 2020 жылы осы жаңа карантин ашылғаннан кейін өзімнің әкем мен анам қатты ауырған болатын Шымкентте. Сол бір ай сол жерде жүріп, өте ауыр халде жатты. Бірақ әлхамдулилла Аллаһтың рахымымен емделіп шықты. Өзім де сол ауруханада жүріп, өзім де бір екі күн жаңағы ыстығым көтеріліп ауырдым.